Менің атым Мур Ирина. Мен Павлодар қаласындағы номер 5 мектепте 4 сыныпта оқимын. Абай Құнанбаев, «Рысқы туры». Рысқы туры қалмайды құстың сөзі, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жан жануар адамзат анталаса, ата-анадай ежірер құны көзі. Қыздың қорқы енеді жыл құсымен, жырындысы жас көрер күрбісімен. Көртен жаңа тұрғандай кемпір мен жал, жалбандасар ұзынның тұрғысымен. Кірдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып, шаруа қуған жастардың мойны босап, сыбырласып, сырласып, мауқын басып. Түйе боздап, қой қоздап, қорада шу, көбелекпен құспенен сайда дуду. Гүл мен ағаш майысып қарағанда, сыбдыр қағып борандап ағады су. Көл жағалай мамырлап қу менен қаз, жұмыртқа іздеп жүгіріп балалар мәз. Үшкір атпен зырғытып тастағанда, жарқ жұрқ етіп ілінер көк долпаз. Құс қатарлап байлаған қанжығаға, қыз борандап жабысып қалады наз. Жасқа жақсы киінер қыз келіншек, жер жүзіне өң берер гүл бәйшешек. Қырда торғай сайраса сайда бұлбұл, тыстығы үнін қосар байғыз көкек. Жаңа пілмен жамырап саудагерлер, диқаншылар жер жыртып егін егер. Шаруаның бір малы екеу болып, жаңа түрмен көбейіп дәулет өнер.